Ұстазы шәкіртінің күйгіліктігінен әбден мезі болып, бір күні шәкіртін тұз әкелуге жіберіпті. Шәкірті күйгіліктене барып, тұз алып келіпті. Ұстазы тұзды шыныдағы суға салып, шайқап жіберіп, шәкіртіне ішкізіпті де, одан дәмі қандай екен деп сұрапты. Жұта алмай қалған шәкірті тым аш екен депті. Ұстазы күліпті де, шәкіртіне тағы біраз тұз алдырып, көл жағасына ертіп барыпты. Олар жол жөнекей тіл қатыспапты. Көл жағасына барғаннан кейін ұстазы шәкіртіне тұзды көлге салғызыпты да, көлдің суын іш депті. Шәкірті бір оттам ішкеннен кейін ұстазы дәмі қандай екен деп сұрапты. Шәкірті жағымды екен дейді. Ұстазы аш емес пе депті. Шәкірті жоқ депті. Содан соң ұстазы көрінгенге күйгелектене беретін шәкіртінің қасына отырыпты да, оның қолына ұстап былай депті. Өмір азабы осы тұз сияқты, аз да емес, көп те емес, белгілі мөлшерде болады. Сол азаптың деңгейін біздің азапқа төзімділік қуатымыз белгілейді. Сондықтан сен азаптанған кезіңде ішіңді кеңге салуың керек. Бір шыны су болмай, көл болуың керек деген екен данышпан.